Сәлеметсіздер ме, құрметті тыңдаушылар. Бүгін бизнес-процестерді қаржылық талдау пәнінен 5-ші тақырып қаржылық талдау негіздері. Дәріс жоспары 1-ші қаржылық талдау мақсаты мен міндеттері, басқарушылық шешім қабылдауда қаржылық талдаудың рөлі, 3-ші сұрақ қаржылық талдау мен басқарушылық талдау арасындағы өзара байланыс, қаржылық талдаудың әдістері. Кәсіпорынның қаржы жағдайы, кәсіпорынның белгілі бір кезеңдегі қаржылық тұрақтылығын және оның өз шаруашылық қызметін үздіксіз жүргізуі және өзінің қарыз міндеттемелерін уақытылы өтеу үшін қаржы ресурстарымен қамтамасыз етілуін көрсетеді. Қаржылық талдаудың мақсаты – кәсіпорынның қаржылық жағдайына баға беру және алынған қорытындылар негізінде қызметті жақсарту үшін кеңес беру болып табылады. Қаржылық есеп беруге мыналар жатады: бухгалтерлік баланс, пайда мен зияндар туралы есеп, ақша қаражатының қозғалысы туралы есеп, капиталдағы өзгерістер туралы есеп және түсіндірме жазба. Қаржылық жағдайын талдаудың басты мақсаты келесілер болып табылады: қаржылық жағдайға баға беру және оны есеп беру мерзімінде өзгерісі, активтер мен олардың қалыптасу көздері арасындағы сәйкестікті, оларды таратудағы рационалды және пайдаланудағы тиімділікті зерттеу, айналым капиталының көлемін, оның өсуін, кемуін және ағымдағы міндеттемелермен арақатынасын анықтау, қаржы есептік және несие ережесін сақтауындағы. Кәсіп орын активтері мен оның міндеттемелерінің құрылымын зерттеу, ағымдағы активтердің айналымдылық есебі, оның ішінде дебиторлық борыш және қорлар есебі, баланстың өтімділігі, кәсіпорынның қаржылық тұрақтылығының және төлеу қабілеттілігінің абсолюттік және салыстырмалы көрсеткіштерін анықтау. Кәсіпорынның табыстылығын бағалау, кәсіпорын табысының салыстырмалы көрсеткіштерін, сондай-ақ олардың деңгейінің өзгеруіне әсер етуші факторларды есептеп шығару. Кәсіпорынның іскерлік белсенділігін анықтау. Кәсіпорынның қаржылық жағдайының тұрақтылығын ұзақ және қысқа мерзімді болжау, яғни оның қаржылық стратегиясын анықтау болып табылады. Қаржылық есептеуді оқудың, яғни талдаудың негізгі әдістері бар. Олар көлденең талдау, тікелей талдау, трендтік талдау, салыстырмалы талдау, факторлық талдау, қаржылық коэффициенттер әдісі. Көлденең талдау – бұл есеп берудің әрбір позициясын өткен кезеңмен салыстыру. Яғни ол өткен кезеңдігімен салыстырғанда бухгалтерлік есептің түрлі баптарының абсолюттік және салыстырмалы ауытқуларын анықтауға мүмкіндік береді. Келесі бұл тікелей талдау – әрбір есеп позициясының жалпы нәтижеге тигізетін әсерін айқындай отырып, қорытынды қаржылық көрсеткіштерінің құрылымын анықтау. Ол жалпы баланс немесе оның бөлімдері бойынша қорытынды көрсеткіштегі жеке баптардың үлес салмағын анықтауға мүмкіндік береді. Трендтік талдау барлық көрсеткіштері 100% деп алынатын базистік жыл деңгейінен бір қатар жылдар көрсеткіштерінің салыстырмалы ауытқуын есептеуге негізделеді. Салыстырмалы талдау бұл фирмалардың, еншілес фирмалардың, бөлімшелердің және цехтардың жекелеген көрсеткіштері бойынша есебінің құрама көрсеткіштерін, шаруашылық ішіндегі талдау, сондай-ақ берілген фирманың көрсеткіштерін орташа салалық және орташа жалпы экономикалық мәліметтері бар бәсекелес фирмаларды көрсеткіштерімен салыстырғандағы шаруашылық аралық талдау болып табылады. Келесі бұл факторлық талдау, бұл жекелеген факторлардың қорытынды көрсеткіштерге тигізетін әсерін зерттеудің реттелмеген тәсілдері көмегімен талдау болып табылады. Келесі бұл қаржылық коэффициенттерді есептеу баланстардың жеке баптарының арасында болатын өзара байланыстарға негізделеді. Шешімдер қабылдау үшін сәйкес коэффициенттерді талдаудың пайдалылығы оларды дұрыс түсіндіруге байланысты болады. Яғни кәсіпорынның осы талдаулардың негізінде кәсіпорынның қаржылық жағдайын, есептік жағдайын, соның ішіндегі
қаржылық жағдайының жай күйіне толық жаңа талдаудың негізінде толық мәлімет алуға болады.